Екібастұздың құрылыс саласының кәсіпкерлері мен қалалық прокуратура өкілдері бас қосқан дөңгелек үстелге қала прокуроры Әділет Сыздықовтың өзі төрелік етті. Жиынның басты мақсаты шаһарымыздағы шағын және орта бизнес өкілдерінің тілек ниеттерін тыңдау. Әсіресе құрылыс жұмыстарын бастауға қажетті рұқсат құжаттарды алуға қатысты бірқатар мәселелерді заңдық тұрғыда шешуде тура жол нұсқау. Оған қоса құрылыс аяқталған нысандарды пайдаға беру кезінде орын алатын олқылықтарды жою деп атап өтті Әділет Серімұлы. Алдымен жиын төрағасы әкімдіктің бірқатар бөлім басшыларының баяндамаларын тыңдауды жөн көрді. Алғашқы болып қаламыздағы кәсіпкерлік ахуал және мемлекеттік тарапынан оларды қолдауға бағытталған бағдарламалар жайлы баяндамасын Нұрберген Сейілханов ортаға салды. Бүгінгі таңда біздің бөлім қала көлемінде нысан құрылысын жүргізіп жатқан шағын және орта бизнестің 10 субъектісіне бақылау жүргізуде. Мәселен, шаһарымызда жабық мұз айдыны ғимаратын салуға қатысты әлеуметтік жоба бар. Онымен бүгінде Сурдул жеке кәсіпкерлігі айналысуда. Қазір жобалық есептік құжаттар дайындалуда. Жеке кәсіпкерге біздің бөлім мамандары мемлекеттік бағдарлама жайлы түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде кәсіпкер нысанның инженерлік инфрақұрылымына қаражат алу есебінде мемлекеттік бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына қатыспақ ниетте. Бұл ретте баяндамашы бизнестегі ісін енді бастаған кәсіпкерлерге маңызды деген бағдарламалар туралы айтып берді. Алдарына келген әр кәсіпкерге бұл бөлім мамандары қажетті кеңес беруде аянбаймыз, тіпті жобалары жүзеге асқанша дейін бақылауда ұстаймыз дейді. Кейін дөңгелек үстелде сөз алған құрылыс бөлімінің басшысы Асланбек Садықов Екібастұз аумағында құрылысы жүргізіліп жатқан нысандар мен жалпы жұмыстарға жекелей тоқталып өтті. Сондай ақ мердігерлердің, әсіресе басқа аймақтардан жобаны ұтып алған құрылыс компанияларының жауапсыздығы салдарынан бірқатар жұмыстардың тоқтап қалғандығы да өткір мәселе дейді. Бұл ретте қала прокуроры Әділет Серімұлы бас мердігер ретінде сырттан емес жергілікті кәсіпкерлерді жұмылдыру қандай деңгейде екендігін сұрап білді. Бұл сауалға бөлім басшысы конкурс жарияланған уақытта жергілікті ниет білдіруші кәсіпкерлер бірден қалыспай қатысу керек деп қысқа қайырды. Сондай-ақ жиында облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс басқармасының өкілі Серік Мұқышев та арнайы қатысты. Есть тенденция, конечно, что 2017 жылы қарағанда 2018 жылы біздің өңір бойынша құрылыс қарқыны 30% артты. Бұл өте жақсы нәтиже. Бұған дейін құрылыс жұмыстарын бастауға рұқсат алу үшін басқармаға арнайы келіп құжат толтырып әуреге түсу қажет еді. Қазір барлық электронды үлгіге көшті. Оған қоса құрылыс саласында жиі кездесетін мәселе бар. Мысалы, кәсіпкердің өзіне тиесілі жері болса, ол онда құрылыс жұмысын бастап кеткеннен кейін ғана жобалық есептік құжаттар дайындауға кіріседі. Бұл ретте керісінше жер алғаннан кейін бірден осы жұмыстарға кірісу керек, яғни арнайы сараптамалардан өтуі тиіс, кейін ғана рұқсат қағаз алуға болады. Кейін жиналғандар өздерін толғандырған сұрақтарын қоя бастады. Олардың басым бөлігі құрылыс жұмыстарын жүргізу барысындағы құжаттамаларды рәсімдеу мен оларға кететін уақыт төңірегінде өрбіді. Осылайша дөңгелек үстел жұмысының қорытындысына сәйкес орын алған өзекті деген мәселелерді шешу бойынша ұсыныстар анықталып, осы бағытта нәтижелі жұмыстар жүргізу жоспарланды.